Жеңілтек ару. Досым маған ол жайлы сыр шертіп отырып былай деді. Ол оқыған, көзі ашық, өңі сүйкімді, сөзі тәтті, сезімі нәзік, түйсігі сергек қыз еді. Тілі қандай шешен болса, жүзінің де өзіндік бір шешендігі бартын. Оның жанарынан айтылмаған қаншама сөзді оқып алуға болатын. Өмірге деген құштарлығы шексіз, үнемі шат-шадыман жүретін, мінезі ұшқалақ әрі жеңілтек еді. Оған тұтас бір тауды артып қойсаң да, сол таумен бірге жеп-жеңіл болып қалықтап жүре беретіндей көрінетін. Бейне бір бойын шаттық билеп, ылғи да мас адамдай теңселіп тұратын. Оның басындағы шаттыққа толы ойлары бейне бір қанында тулаған шарап іспетті еді. Жастықтың, сұлулық пен шаттықтың буына мас болған бұл табиғат бір-біріне қарама-қайшы екі түрлі әрекет жасайтын. Бірде шегіншектеп жеңіліс тапқан қылықты наздану болса, бірде екпіндей алға ұмтылған көзсіз батырлық еді. Ал әйел затының наздана отырып жеңілуі ішіне қарсы шабуылды жасырған нағыз әскери айла. Көп жағдайда оның жанарынан екі-ұшты мағынаны байқайсың. Bir қарағанда ол сенің тым батыл кеткеніңе кейіп тұрғанындай көрінсе, екінші жағынан одан да батылырақ болмағаның үшін жазғырып тұрады. Мен шыдай алмай, япырай досым, не айтып отырғаныңды білесің бе өзің, дедім. Ол, мен білмегенде кім біледі, мен 15 қызға ғашық болдым. Жоқ, қайта олар маған ғашық болып, жүректерін маған арнады. Бірде-бірі маған қарсы тұра алмады. Олар мені өз ырқына көндіргісі келді, бірақ мен 15-інде өз дегеніме көндірдім, деді. Мен оған, олай болса, сен ібілістің ең жоғарғы шоқ дәрежелі орденін кеудеңе таққан екенсің ғой. 15 қыз саған қалай ес-түссіз ғашық болады? Олар немене, надан ба әлде соқыр ма еді? Деп таңғалдым. Ол былай деп жауап қатты. Жоқ, бәрі де оқыған, көзі ашық, көкірегі ояу қыздар. Еркек пен әйелдің қарым-қатынасы махаббат хикаясына ұласатынын олардың бірде-бірі теріс түсінбеді. 15 қыз деген не тәйірі, отбасын құру тоқтап қалған, дінге деген беріктік әлсіреп, ұят жоғалған, құмарлық оты лаулап, ойын-сауық етек алған, арбаудың неше түрлі айласы көбейген, ібіліс пен ғылым өзара сыбайласқан мынау адасқан, меңіреу заманда 20-30 қыз дегеніңіз немене? Әйелдерге шексіз еркіндік берілді, мектептер қыздарға есігін айқар ашты, оларға құрметтің небір түрі көрсетіліп жатыр, сөйтіп олар білімнің ширегін ғана бойына сіңірді. Мен ал қалған 4-тен 3 бөлігінше деп сұрадым. Ол, оны романдар мен кинодан алады. Мектептегі білім дейсіз бе? Олар ол білімді қайтеді. Ол тек жаттап алғаны үшін берілетін және кейін бәрін ұмытуға рұқсат беретін құрғақ қағаз ғана. Ал кино мен романдардан алған білімі арқылы олар өздерінің өмір тарихын жазады. Кинодағы бір ғана көріністі бір мезетте 1000 қыз көреді де, ол сахна олардың санасына сіңіп, қиялы мен арманына айналған соң қыздарды байсалдылығынан айырады. Сөйтіп олар сол бір көріністі 1000 түрлі жағдайда, 1000 түрлі тәсілмен өз өмірлерінде сахналай бастайды. Жұрт қазіргі заманда әйелдерге берілген еркіндік пен білімнің арқасында олардың жолындағы барлық кедергілер жойылған ғасыр деп ойлайды. Ал меніңше әйелдің еркіндігі мен оның шала білімі кедергі үстіне кедергі тудыруда. Бұрынғы үйде отырған сауатсыз қыздың осалдығы еркектің оңай алдауына түсіп қалатындығында болса, қазіргі оқыған, есігі ашық қыздардың кемшілігі оның өзі еркекті алдайтындығында. Бірде ол еркекке қарсы жаңа айла ойлап тапса, енді бірі еркекке, енді бірде еркекке өзін қалай алдау керектігін үйретеді. Бұл білімнің ең ғажабы сол, ол қыздарды беймәлім жолға, надандықпен қадам басуға итермелейді. Мен, ол қандай беймәлім жол, дедім. Ол беймәлім жол еркек. Қыз балаға еркіндік беру арқылы 3 түрлі еркіндік пайда болды. Қыздың еркіндігі, махаббат еркіндігі және неке еркіндігі. Бұл үшеуі бірдей босанып шыққанда, үшеуі де бұзылып, тепе-теңдігінен айырылады. Қыз бала бұрын тұрмысқа шығуды мұрат тұтса, қазір тұрмыс құру екінші кезекте, ал көңіл көтеру мен ғашықтық ойындары бірінші орынға шықты. Бұрын оның бойындағы ананың ұлылығы, жардан қадір қасиеті бар еді, ал қазір жастар оған кез келген жеңілтек қызға қарағандай қарайтын болды. Бұрын ол жамандықтан аулақ, ешкімге тіл тигізе алмайтын қорғандай еді, ал қазір ол өз аяғымен айыпқа ұрынуда, айып пен мін де оған сан түрлі жолмен жетіп жатыр. Бұрын ол тұтас бір тұлға еді, ал қазір көрген білгеннің кесірінен тәні бір басқа бір әйел, жүрегі екінші бір әйел, жүйкесі үшінші бір әйелге айналғандай. Ал махаббатқа келсек, бұрын ол белгілі бір шарттар мен шектеулер арқылы ер мен әйелді табыстыратын сезім еді. Енді ол еркін махаббатқа айналғанда екі жақтың бірін-бірі алдайтын қулығына аласты. Ал іс қулыққа құрылған жерде ол ар-ұят заңынан шығып кетеді. Тіпті ар-ұяттың өзі қазіргі таңда тек алдау үшін қолданылатын құрғақ сөзге айналды. Некеге келсек, ол еркін болған кезде қыздың нағыз күйеуі емес, күйеудің сұлбасы ғана келетін болды.
Некенің қадірі түсті, отбасын құру азайды, қыздардың күйеу күту уақыты ұзарды да мұның бәрі әйел жанына кері әсерін тигізді. Бұрын қыз үшін жігіт және күйеу деген ұғымдар бір мағынаны білдіретін, ал қазір екі бөлек сөзге айналды. Оның бірінде күш пен қуат пен қолжетімділік болса, екіншісінде әлсіздік пен қиындық бар. Айналаның бәрі жігіт, бірақ арасында нағыз күйеу болатыны некен саяқ. Осылайша жастардың қызға ықпалы ар-намыстың ықпалынан күшейіп кетті. Осындай жағдайда егер еркек әйелді шын сүйіп тұрып, оның қулығына қарсы қулық жасамаса, әйелдің көзінде ол жай ғана ақымақ болып көрінеді. Ол еркек оны алдап, арбап құрығына түсірмейінше ақымақ күйінде қала береді. Ал егер құрығына түсірсе, онда әйел үшін ол опасыз оңбаған атанады. Міне бұл еркін әйел, еркін неке және еркін махаббат тіліндегі төртінші еркіндік. Қарашы, осы бостандық, салт-дәстүр деген сөзді не істеді? Бұл қасиетті ұғым қазіргі өркениетте ең бір жағымсыз, құлаққа түрпідей тиетін сөзге айналды. Онымен дінді, ар-намысты, қоғамдық моральды, масқаралықтан қорқуды, арсыздықтан жиіркенуді келемеждейтін болды. Соның бәрін олар бұл баяғының салт-дәстүрі ғой деп кекетеді. Оқыған қыздар бұл сөзді осындай теріс мағынада қабылдап, ата-ананың өзін ескіліктің қалдығы, салт-дәстүр деп қарайтын дәрежеге жетті. Бұл сөзді еркіндік тудырды ма, әлде заманның надандығы мен арсыздығы тудырды ма? Салт-дәстүр дейміз бе? Салт-дәстүрсіз әйел кім өзі? Ол әскері жоқ көркем мемлекет секілді. Ол күзеті жоқ, ұрылардың көз алдында ашық жатқан қазына. Жұрттың бәрін періштедей таза, арлы деп елестетіп көрші. Бірақ қазына күзетсіз қалып, оған шексіз еркіндік берілген сәтте, сол еркіндіктің өзі ұры деген ұғымды өмірге әкеледі. Досым былай деп сөзін жалғады: ал менің саған айтып отырған салт-дәстүрден азат етілген әлгі қыз маған мынандай бір ойды салды. Әрбір қыз бала үшін толығудың екі кезеңі бар. Бірі жас ерекшелігіне қарай, екіншісі тұрмысқа шығуымен. Егер кәрі қыз 50 не 60 жасында тұрмыс құрмай дүниеден өтсе, оны жартылай кәмелетке толмаған қалпында кетті деуге болады. Бәлкім шариғаттың әйелді еркектің жартысына теңеуіндегі хикмет те осында болар. Оның қоғамдағы абыройының толықтығы ер азаматтың панасында болуымен өлшенеді. Қанша жасқа келсе де, қыз үшін толық кәмелетке толу тек күйеуге шығумен келеді. Әйелдің табиғатының негізі ақыл ой емес, тәндік жаратылыс. Сондықтан ол өмір жаратылатын қасиетті ұя. Ол әрдайым өзін толықтыратын, күш-қуаты мен ақыл парасаты басым екінші жартысын еркекті қажет етеді. Егер сен білімді, дарынды әйелдің ақыл парасаты мен данышпандығын мақтап, бірақ оның сұлулығына, тәннің көркемдігіне бір ауыз жылы сөз айтпасаң, немесе назарыңды аудармасаң, ол сенің бұл мақтауыңды қорлау деп, ал мадағыңды келемеж деп қабылдайды. Ондай әйелді мақтағанда сенің ғылыми тіліңнен гөрі өнерпаз көзқарасың мен ішкі сезімнің басымдырақ болуы керек. Ғалымдарды жинап, керемет ақылды, сұлу әйелді орталарына отырғызып қойсыншы, барлығы жамырап, қандай ақылды деп таң қалады. Бірақ олардың жанарынан тек әжесіндей жастағы мұғалімге қараған оқушының көзқарасын ғана көресің. Осындай жағдайда әлгі әйел я ақылынан адасады, я болмаса бетіне сақал өсіп шығады. Олар үшін қандай ақылды деген сөз жаман емес шығар, бірақ олардың жанын жаулап алатын ең құдіретті, ең сиқырлы сөз қандай сұлу деген сөз. Алғашқысы дастархан үстіндегі құрғақ нан секілді болса, соңғысы түрлі дәмге, сусынға, гүлдерге, шаттық пен күлкіге толы жайнаған дастархан іспетті. Тіпті кішкентай балаға ғана қандай ақылды іздесең қатты қуанады, өйткені оның әйелдік табиғаты әлі оянбаған. Мен сұхбаттасыма, сенікі расау жігітім, мен де бірде өнерлі, ажарлы бір жазушы келіншекпен отырғанымда өзімнің бойымдағы тәкаппарлығыммен сыр бермеген едім. Кейін оның бір құрбысына, ол менің жанымда отырып, менің әйелдік сұлулығымда қалай байқамай қалды екен. Бейне бір оның жүрегінің есіктері бар да, қалағанын ашып, қалаған жауып қоятындай, деп налғанын естідім, дедім. Досым, міне көрдің бе, әйелдің сұлулық пен қуанышқа толы әлемді сезінуі оның өз жүрегінде таңдаған еркек арқылы жүзеге асады. Менің махаббаттағы ұстанымым өзің айтпақшы тәкаппарлық, бірақ ол әйелге менің менмендігімді емес, күш-қуатымды танытатын тәкаппарлық. Әйел өзін түсінетін, күшіне қайран қалдыратын, сондай-ақ еркек екендігімен және оны сүйетіндігімен асқақтайтын еркекті ғана жақсы көреді. Әйел үшін нағыз еркек сыпайы сері мен сүйкімді жыртқыштың қосындысы. Біз негізгі әңгімеден ауытқып кеттік қой. Әлгі қыздың хикаясы немен аяқталды дедім. Ол
Ол менің үйленгенімді білетін, бірақ құрбыларының бірі оған менің махаббаттағы тәкаппарлығым туралы айтып беріпті. Сол кезде оның бойындағы әйелдік эгосы оянып, мені өзінің сұлулығымен бағындырғысы келді. Ол баяғы салт-дәстүрді мансұқ ететін, күйеу мен ойнас деген сөздердің мағынасын теңестіріп жіберген оқыған қыз ғой. Ол маған кілемге шыққан балуандай шартпа-шарт ұмтылды. Ол қоғамдағы өзінің алған білімімен тау қопарам деп ойлайтын тәкаппар қыздардың бірі еді. Мектепті не колледжді бітіріп шыққан немесе Еуропадан диплом арқалап келген қыз. Мұның қай жері мақтанарлықтай мұғжиза екенін білесің бе? Олар мектепте мұғалім, министрлікте инспектор, кітап жазатын автор немесе газетте тілші болғандарын үлкен жетістік санайды. Бір отбасын құрудың орнына роман жазуды артық көретін, ұрпақ әкелудің орнына ұлтына құрғақ мақалалар ғана тауып беретін қыздың өмірін қалайша жетістік деуге болады? Мен оларды қоя тұршы, өзіңмен күреске түскен әлгі ұшқалақ қыз не істеді, соны айтшы дедім. Ол мені де өз дегеніне көндіріп шыр көбелек айналдырғысы келді. Мен оған бой бермедім. Мен қарсыласқан сайын оның құмарлығы арта түсті. Ең соңында ол жай ғана қылымсудан шынайы сезімге, мені қинау арқылы ләззат алуға көшті. Өйткені ол менің кесірімнен өзі азап шегіп жүрген еді. Ақырында табиғат оны өз орнына қойып бас июге мәжбүрледі. Оның бойындағы тәкаппарлықтың астарында бағыну, еркекті қинауға деген ұмтылыстың астарында оған еркелеу, ал еркекті бағындыруға деген талпынысының астында шын мәнінде еркектің өзіне үстемдік етіп өзін иеленуін қалау жатқаны белгілі болды. Табиғат оны әйел затына тән осы бір шынайы қалыпқа қайтарып әкелді. Ал мен оны тек ақылмен жақсы көрдім. Бұл оның жанына қатты бататын еді. Себебі бұл махаббат емес, аяушылық болатын. Ол маған аяушылықпен емес, шындықпен жауап берші деп жалынатын. Ол өзінің үйінде көз жасының мінәжатханасы деп аталатын бөлме жасап алғанын айтты. Өйткені ол жерде тек ғашықтықтың ғана емес, мінәжаттың да жасы төгілетін еді. Содан соң ол өмірдегі ең үлкен ақымақтыққа барды. Мен ең үлкен ақымақтығы неде еді деп таңырқадым. Ол маған мынандай хат жазды: менің еркімнен тыс сүйіктім, сен маған бағынбау арқылы мені қорладың, осыншама білімім бола тұра мені сауатсыз әйелден де бейшара етіп қойдың. Бірақ ұмытпа, оқыған әйел қателесу керек болса, қалай қателесуді де жақсы біледі. Біліп қой, егер мен сенің ырқыңнан тыс сүйіктің бола алмасам, онда сені елге масқара қыламын. Газеттер Мысыр тарихында қыз бала ұрлап әкеткен алғашқы еркек туралы жарыса жасатын болады. Сөзімнің соңында мен өз рухымды сенің рухыңды құшақтау үшін жібердім, сезіп тұрсың ба? Осыны оқыған соң мен оның нағыз жеңілтектігі мен есерсоқтығын түсініп дереу өзіне бардым. Барсам, ол бейне бір сот залында отырған қатал қазы секілді міз бақпайды. Мен оған: сенің алған білімің осы ма? Әйелдің білімі оның ақылын толықтырмаушы ма еді дедім. Ол: білім дейсің бе деді. Мен иә дедім. Ол: сүйіктім, Еуропа әйелінің қолына ғашығын атып өлтіретін тапаншаны ұстатқан осы білім ғой. Ол сәл үнсіз қалып күрсінді де сөзін жалғады. Қыздарға романдарға еліктеп тұрмыс құруды үйреткен де осы білім. Қыздың жүрегіндегі пердені сыпырып қана қоймай, бетіндегі ұятын да жұлып алған осы білім. Еркектер мен әйелдердің тәнін жалаңаштаған да осы білім. Кеше деген сөзді, яғни дін мен салт-дәстүрді жер бетінен өшіріп тастаған да осы білім, сүйіктім. Досым сөзін жалғастырып, мен оған: демек білім әйелді бұзады екен ғой. Ол әйелге ізгілік пен жақсылықты емес, кемшіліктері мен ұятсыздықты үйретеді екен дедім. Ол маған: жоқ, олай емес. Әйелдің ақылы әрқашан әйелдің ақылы күйінде қалады. Оның басында үнемі жүрегінің ауа райы орнап тұрады, ал жүрегі үнемі басына билік жүргізеді. Егер оның оқыған мектебі үйіндегі тәрбиені толықтырмаса, онда көшедегі бұзақылықты толықтырады. Әйелге білім керек әрине, бірақ ол білімде әкенің орнымен сұсы қадірленуі тиіс, ағаға деген құрмет сақталу керек, күйеудің билігі мойындалуы қажет, қоғам мен діннің тыйымдары біліммен жоққа шығарылмауы тиіс. Сонда ғана әйелдер ұлтқа ізгілік пен адамгершіліктің, кемелдіктің ұрпағын тәрбиелеп бере алады. Бұл шарттар сақталмаса, құшағында кір-қожалақ баласы бар сауатсыз шаруа әйел ұлтына құрғақ кітаптар ғана туып бере алатын ең ұлы жазушы әйелден 1000 есе артық. Міне, қарашы, бүгін маған жазушы құрбымнан келген мына хатты тыңдашы. Мен бүгін сұлулық әлемінде өмір сүріп жатырмын, өйткені ғашығымның құпия әлеміне ендім. Өмірде сондай бір тәтті, ләззатты өлім бар екен. Оны мен оның құдіретті кеудесіне басымды қойып, өзімді ұмытқан кезде сезіндім. Естідің бе? Тұрмыс құру қиындаған замандағы қазіргі оқыған қыздардың білімі осы. Халық пен үкімет мұны көрмей соқыр болғанда,
Әйелге берілген еркіндік тек арам пиғылдар мен тыйым салынған күнәларға берілген еркіндік болып қала берер еді, деді. Мен досымнан сосын не болды деп сұрадым. Ол сосын осы болды деді де қалтасынан қолына түскен бір бума қағазды шығарды. Ол қағаздарға жеңілтек ару деп аталатын шағын хикаят жазылған екен. Жеңілтек ару, 2 бөлім. Бұл жеңілтек ару хикаясының түйіні, біз оны автордың өз қолжазбасынан оқиғаны баяндағандай желісінен бұлжытпай көшіріп алдық. Бұл бізге бұл жеңілтектіктің хикаясын өзі ойлап таппағанын, оны тікелей өмірдің өзі жазғанын дәлелдейтін айғақтар ұсынды. Оқиғаға еш нәрсе қоспаған, артық мақтап немесе кемшілігін жасырып кемітпеген, сөзіне дәлел ретінде әлгі не айтып не қойғанына, жұрттың не деп жатқанына пысқырып та қарамайтын, аузымен құс тістеген оқыған келіншектердің хаттарын алға тартты. Бұл хаттардың бірі қысқа, бірі ұзақ. Жалпы алғанда хаттар бұл хикаяның сан қилы сырына бойлатса да, хикаяның өзі сол хаттардан үзілген сәуледей әсер қалдырады. Бәрі бір-бірімен астасып, бір-бірін толықтырып дәлелдеп тұр. Жеңілтек арудың авторы былай дейді: мен әйел затына бейжай қарай алмайтын сері мінезді адам едім, бірақ ешқашан арсыздыққа барған емеспін. Құдайға деген сенімнен айырылып, сол арқылы барлық адами қасиеттерін жоғалтқан қазіргі жастардай емеспін. Олар өркениетке жетеміз деп жүріп, өркениеттен басқаның бәріне жетті. Қарасаң, біреуі өзін текті санап, ұра атануда ар көреді. Бірақ қыздардың арын ұрлап, олардың өмірін тас-талқан етуде нағыз ұрының әрекетін жасайды. Енді біреуі қарақшы атанудан намыстанады, бірақ пәк қыздар мен аяулы әйелдердің тағдырына балта шауып, жолын кесуден табынбайды. Бүгінгі оқыған жігіттердің көбі көзі ашық қыздарға екіжүзділікпен қарайды. Олардың жүзінен не махаббатты, не шапалақты күтеді. Алайда бұл оқыған қыздардың көбі шапалақ ұратын жерге сүйіп жауап береді. Өйткені алған білімдері олардың бойындағы табиғи ұят сезімін жойып, нәпсіні оятып жіберген. Ол білім қыздарды тыйым салынған нәрселерге құмартып, ішкі сенімдеріндегі тазалықты өшірді. Алла тағаланың әйел затына қорған етіп берген табиғи ұяты мен пәктігінен жұрда етті. Оларда сырттай ұят пен пәктік бар сияқты көрінгенімен, сол ұяттан туындайтын табиғи ақыл жоқ. Көбі қоғамның сөзінен масқара болудан қорқады, бірақ бұл шариғаттың айласынан тапқан қу фақихтердің қорқынышына ұқсайды. Олар әрбір харамның бір халал жолын тауып алған. Олар үшін күнәдан тыйылу сол күнәға деген қажеттіліктің болмауы ғана. Ойлауға арналған ақыл мен әрекетке арналған ақыл кейде екі түрлі болады. Кейбір оқымаған қарапайым әйелдерді ұят, ар-намыс, дін деген ұғымдар бейне бір жабайы аңның табиғи түйсінігіндей. Ол әрі ой, әрі әрекет, ол ешқашан өзгермейді, құбылмайды, оған ешқандай поэтикалық немесе философиялық түзетулер енгізілмейді. Аңның түйсігі оның өзін аң етіп жаратқан жаратушыға деген сенімі, сол сияқты әйелдің бойындағы ар-намыс түйсігі де оны әйел етіп жаратқан Құдайға деген шынайы сенімі дер едім. Әйелдің ары оның басты байлығы, бірақ қазіргі білімнің кесірінен бұл байлыққа социалистік көзқараспен қарайтындар көбейді. Мен білетін оқыған жігіттер мен қыздардың көбі осы бір ортақ қолдыққа келісіп, көп нәрсеге көз жұмайлықпен қарайтын, кешірілмейтін іске сылтау іздейтін жағдайға жетті. Сондықтан да кейбір қарапайым әйелдер шыңырау таудың басындағы алынбас қамалдай болса, ал кейбір оқыған әйелдер қамал түгілі таудан да төмендеп сай-салада жүр. Үкіметтер діннің шынайы мәні мен мағынасын ұмытты. Егер олар мұны түсінгенде, адамзаттың дін мен ғылым екеуі қатар жүргенде ғана гүлденетінін білер еді. Дін ғана адамзатты ізгілікке бастап, адамгершілік мақсаттарды айқындайды. Ол екі түрлі табиғаттың, ер мен әйел арасындағы құмарлықты тежеп, оқыған адамның табиғатына рухани күш береді. Егер білім жүйесі мықты болса, руханият оған үстеме күш береді. Ал егер қазіргі өркениеттегідей білім әлсіз болса, руханият адамға екі есе ауыртпалық салып, бірін-бірі тұншықтырады. Пәленше мен түгенше екі қызға ғашық болды делік. Бірі қарапайым, екіншісі оқыған. Екеуі де жігіттің меселін қайтарып өзіне жолатпады. Сонда қарапайым қызға ғашық болған жігіт ол жабайы елікті екен. Оның маған жолатпауы жай ғана қылық емес, бұл оның бойындағы ізгілік пен иманның бұрқанысы. Оның бойында ар үшін өлуге дайын тұрған жауынгерлік рух бар дейді. Ал оқыған қыздың жігіті, ол да барлық әйелдер сияқты, оның қырсылығы жай ғана наздану, бойындағы сұлулыққа деген тәкаппарлығын қанағаттандыру. Онда иман да ізгілік те жоқ. Оның
бұл қылығы маған одан да қаттырақ ұмтыл, одан да айлакер бол деген ишарат сияқты дейді. Сол жігіт маған былай деді: иманы әлсіз оқыған жігіттердің ішкі сырына үңілсең, олардың бәрі де оқыған қыздардың жүрегін сыртында жалға беріледі деген жазуы бар бос үйдей көретінін байқайсың. Жеңілтек арудың авторы сөзін былай сабақтайды: менің түсінігімше, оқыған қыздың басым көпшілігінің ұстанымы мынандай: барлық жігіттерден сақтану үшін көзді шайдай ашып жүру керек, ал тек бір ғана жігітке келген кезде көзді тас жұму. Міне, осы бір жігіт қыздың бар соры. Қыз бала табиғатынан біреуге бауыр басса, одан тек күштеп қана ажырайды, ал еркектің табиғатындағы байлам оның ләззаты ғана. Ол қаласа қосылып, қаласа кетіп қала береді. Алайда қызға сол бір жігіт ауадай қажет. Оқыған санасы оған өмір сүруге үндейді, ал өмірдің жарты мәні көңілдес дос табуда деп ұғады. Нұр сәулесі тимесе, әйелдің жаны қараңғы, табиғаты салқын, өмірі ауыр болып көрінеді. Дін бұл достың тек шарттары мен уәделері бар заңды күйеу болуын талап етеді, өйткені әйел өзін байлаған адамға ғана байлануы керек. Ал ғылым мен өнер бұл достың жай ғана махаббат болуына қарсы емес. Ал еркіндік, махаббатта жалғандық пен қулықтан тұратын желеулерден басқа ешқандай шарт та, уәде де жоқ. Махаббат деген сөздің өзі мағананы ұрлап алып, өзінікі етіп жұмсайтын сұмпайы тілдік ұры. Ғашығының алдауына түскен кез келген әйел ерте ме кеш пе ұрының қолға түскеніндей оның махаббатының да жалған екенін көреді. Бұл еркімнен тыс сүйіктім туралы жазу үшін алдымен басып өтуім керек болған философиялық кіріспе еді. Ой өрісі, дәлелдер мен ұстанымы дәл осындай қыздың хикаясын жазатын адам әу бастан қаруланып алуы керек. Махаббат еркімнен тыс болған соң және онымен тіл табысып көңілін табуға мәжбүр болған соң, оның кейбір қалауларына амалсыз көндім. Дегенмен мен оған күндей жарқыраған шындықты ашық айттым. Бұл махаббат емес, достық қана. Бұл жай ғана зиянсыз көңіл көтеру, одан артық ештеңе бере алмаймын дедім. Ол: мейлі, бірақ бұл достықтан сәл жоғарырақ достық болсын, тіпті өтірік айтпас үшін шындығын жасыратын тәкаппар махаббат болса да мейлі деді. Мұндай махаббат әйелдің ақылын адастырады, бірақ ең бірінші кезекте оның қиялын елітіп, бойында сағыныш пен құмарлықтың отын тұтандырады. Ол маған былай деп хат жазды: мен сенің махаббатыңнан тікелей азап шегіп жүрген жоқпын, бірақ сенің бойындағы азаптан да жеңіл нәрселерден қиналудамын. Қайғыдан мұңайған жоқпын, бірақ ішінде қайғысы бар уайымнан езілудемін. Сен маған көз жасын, жылау мен күрсінуді үйреттің. Менің күнім де, түнім де өзің болдың, жарығым да сенсің, қараңғым да сенсің. Бұл достықтың аты не сонда? Оның аты махаббат па? Жоқ. Аты тәкаппарлық па? Жоқ. Аты мейірім бе? Жоқ. Оның аты сенің махаббатың. Уа, құпияға толы құбылған жан, менің сөздерімнің жылап тұрғанын көрмейсің бе? Жүрегімнің айғайын естімейсің бе? Сен қандай әділдікпен, адамдардың қай заңымен мені күні суық әлемде өмір сүрсін дейсің? Бұл дегенің адам өлтіру ғой, тірідей өлтіру. Мен оған қысқа қайырып, егер бұл жындылық болмаса, жындылыққа өте жақын нәрсе деп жауап жаздым. Ол бұған бұрқан-талқан болып хат қайтарды. Мен саған телеграф, сен маған телеграф стилімен жауап бергенің бе? Егер маған оның сөздерінің санындай зүбәржат тастары бар алқа сыйласаң, нағыз сараң болар едің. Ал мынауың құрғақ сөз ғой. Сенің әлгі ермек қылып жазған сөздеріңнен гөрі менің бір сәтте төккен көз жасым әлдеқайда көп. Ол менің азабым мен қайғымның жасы. Сен мені келеме жететін болсаң, рейдтер агентінің жаңалықтарынан бір-екі жол көшіріп жібере салсаң да қайтеді. Сонда сен жастық шақсың да, мен кәрілікпін бе? Сонда сен табиғатыңмен менен теріс айналуың керек те, мен табиғатыммен саған телміруім керек пе? Оны қалай жақсы көріп қалғанымды, көлімнің қалай ауғанын өзім де білмеймін, бірақ бір білетінім, мен оған алдаңғысып, жамандықты мүлде тоқтату мүмкін емес, бірақ оны жеңілдетуге болады дедім. Сөйтіп мен оған жаным ашып, көңілін аулай бастадым. Ал ол болса маған деген қулығы мен айласын еселей түсті. Біздің арамыздағы жағдай дәл оның өзі айтқанындай болды. Махаббат пен соғыста шабуыл дегеніміз шай ғана шабуыл емес, онда кері шегіну немесе аяушылық деген болмайды. Шынында да әйел заты ғана сабырмен және төзіммен қалай соғысу керектігін өте жақсы біледі. Бұл ретте оларға тек айлакер, қатыгез тирандар ғана тең келе алады. Бірде ол менен суретімді сұрады. Мен сылтауратып, бұл сурет сенің көз алдыңа ғашығыңның бейнесі болып тұрар, ал өзгелердің көзіне айыпталушының суретіндей көрінеді дедім.
Осы сөзімнен оны тоқтаттым ба деп ойлағам, бірақ ол ертеңінде мені сөзден ұтты. Қасында бір құрбысын ертіп келіп, менімен бірге суретке түсуді ұсынды. Сонда мен бейне бір оның туысындай болып шығамын. Сурет оның емес, құрбысының суреті болып саналады да, маған әпкем не нағашым жақтан келген туысым сияқты болып көрінеді. Мен бұған да көнбей қасарысып бақтым. Екеуміз сөзбен қақтығысып ұрысып қалдық. Ол көңілі сынып жылап кетіп қалды. Соңында амалын тауып мені жібітті. Мен керістім. Ол маған пәленше деген жазушы құрбысының өз ғашығын түн жарымда ата-анасы қаптап отырған өз үйіндегі жатын бөлмесіне қалай кіргізіп алғанын айтып берді. Мен таң қалып, бұл қалай сонда дедім. Ол, құрбымның дипломы бар ғой, жұмыс таба алмай жүргеніне көп болған, үйіндегілерге бір кітаптан сиқырдың дұғасын тауып алдым, соны түн ортасында ай туғанда оқып көрмекпін деп алдапты. Бөлмеге хош иісті түтін тұтатып, таң атқанша сол түтіннің ішінде беймәлім есімдер мен сөздерді күбірлеп оқып шығамын депті. Сөйтіп ғашығымен келісіп алып, бөлмесінің есігін ашық қалдырған, үлкен ыдысқа шөп тұтатып, бөлменің ішін қою хош иісті түтінге толтырып жіберген. Оның бөлмесі бейне бір көне тарихтың патшайымдарының бөлмесіндей болып кетіпті. Ғашығы сол түннің ішінде жасырынып, сол түтіннің ішінде жасырынып, екеуі түні бойы күбірлесіп шығыпты. Сосын жігіт таң ата білдірмей шығып кетіпті. Ол осылай деді: бұл шынымен әлгі құрбысы мен оның ғашығы жайлы оқиға ма, әлде маған да сол түтін ішіндегі жын болуға жасалған тұспал ұсыныс па? Түсінбедім. Махаббат отының менің де жүрегімді қарып өткенін, өзінің төзімділігі менің тәкаппарлығымды жеңгенін ол іштей сезініп жүрді. Еркек пен әйелдің жиі кездесуі екеуін де үміттендіріп, хикаяның екінші бөліміне жетелейтіні анық еді. Егер әйел адам өзіне қыр көрсеткен еркекке табандылықпен жабысып алса, ол еркектің табиғатындағы күрделі түйінді шешуге тырысқаны. Егер ол шыдамдылық танытса, сол түйіннің шешілмей қалуы мүмкін емес. Бұл өте күрделі, түсінуге қиын ғажайып психология. Егер мұндай жағдайда ең қатты өшпенділіктің өзі ең ыстық махаббатқа ұласуы ғажап емес. Жан дүниенің кейбір сәттері сиқырдың өзі жасай алмайтын құдіретке ие. Еркек әйелді сүйіп, бірақ әйел оған жолатпағанда ғана дәл осындай жағдай орын алады. Ол менің жүрегімдегі алғашқы шоқты көріп, бүгін екіншісін тұтатты. Маған бір жігіттің өзіне ғашық болып, сағыныш пен құмарлыққа толы хат жазғанын айтып, сол хатты әкеп көрсетті. Ол хатта жігіт былай депті: мен өмірімде ішімдік ішіп көрген емеспін, бірақ сенің сұлулығыңа қараған сайын көзімде шарап, алқымымда мастық, жүрегімде ессіздік пайда болады. Сен мені, бейшараны, бөтелкеден басқа дүниенің бәрін ұмытқан мәскүнемге айналдырдың. Хаттың соңына мынандай сөздермен аяқталыпты: шіркін-ай, менің сөздерім сенің жаныңа ерін мен еріннің жанасқандағы сүйістің үніндей жұмсақ, сиқырлы әрі мас қылатындай әсер ете алса ғой. Дәл осы сәтте хикаяның екінші бөлімінде күтілген жағдай орын алды. Бұл тарау актрисаның еріне қонған алғашқы сүйіспен аяқталды. Бүгін ол тағы бір тосын мінез көрсетті. Сен салт-дәстүрді бұлжытпай ұстайтын ескінің адамысың, деді маған. Өйткені бұл менің дәстүрлерді күн сайын қайталанатын таң сияқты көремін. Ол әр күнге жарық пен нұр сыйлайды, дедім мен. Яки күн сайын қайталанатын қараңғы түн сияқты десеңізші, деп қағытты ол. Бұған мен де, сен де төреші емеспіз, оның пайдасы мен зияны ғана төрелік ете алады. Ол қарсыласып: жоқ, бұған өмір төреші, ал бүгінгі өмір еуропалық ғылымға негізделген. Заман қарыштап дамып бара жатыр, ал сендер сияқты дәстүршілдер бір орында қатып қалған, заман көшінен қалып қойғансыңдар, сондықтан сендерді артта қалғандар дейді. Еуропада адамгершілік пен ар-ұяттың дегеннің ескі киім сияқты болып қалғанын білмейсің бе? Олар қайшыны алып, оның артқы ауыз жерін қиып, өздеріне ыңғайлап пішіп алды емес пе? Тыңдашы, ей артта қалған бейшара, мына бір заманауи еуропалық дәлелге құлақ тұр. Дипломы бар бір құрбым маған мынандай оқиғаны айтып берді. Ол Александрия мен Каир қаласында жүретін пойызда өзінің бастауыш білімі бар көрші қызбен бірге келе жатты. Купеде олармен бірге өнерден хабары бар келіп етті, бірақ ескі көзқарастағы артта қалған бір жігіт бірге болыпты. Ал менің құрбым көп нәрседен хабары бар, тілі шешен қыз еді, әңгіме жарасып жүре береді. Құрбым өзінің табиғи сүйкімділігіне басып, сөзіне сүйістің ләззатындай сиқыр қосып, жігітті баурап алады. Каирге жеткенше ол әлгі ескінің адамын арбап, есін алып, өзінің ырқына көндіріп үлгереді. Пойыздан түсерде жігіт олардан: қайда бара жатсыңдар деп сұрайды. Бастауыш білімі бар әлгі қарапайым қыз ұялып төмен қарайды. Ол бұл сұрақтан күдік пен ұятсыздықты көреді. Сонда құрбым оны түртіп қалып: сен әлі сол баяғы шығыстың мешеу қызы қалпында екенсің ғой.
қоғамда еуропалық әйелдердің еркіндігіне қол жеткізе алмасақ та, тым болмаса өз ішімізде өзімізбен өзіміз сол еркіндікті сезінсе қайтеді деп ұрсады. Сосын жігітке қарап, қайда тоқтайтынын, мекен жайын айтады. Жігіт бұған дәмеленіп, оларды саябаққа қыдыруға шақырады. Қарапайым қыз намыстанып, бұлай жүруді өзіне ар санап, үйіне кетіп қалады да, әлгі екеуін қыз бен жігіт ретінде емес, екі адам ретінде оңаша қалдырады. Екеуі саябаққа барып, әлгі дәстүршіл жігіт махаббат мен махаббаттың шарабынан дәм татады. Айлакер қыз жігітке айтқанындай мас күйінде үйіне қайта алмай қонақ үйге түнейді. Бірақ хикаяның соңында жігіт одан теріс айналып қарамай қояды. Сонда қыз оған: «Сен әлгі сол баяғы артта қалған бейшара екенсің ғой» деп жауап жазыпты. Жеңілтек ару сөзін былай түйіндеді: «Я, менің артта қалған сүйіктім. Еркін әйелдің ұстанымы мынандай: күйеу мен көңілдістің айырмашылығы: біріншісі тұрақты еркек, екіншісі уақытша еркек. Тұрақтысы өз құқығымен тұрақты болады, ал уақытшасы әйелдің өз құқығымен келіп кетеді. Егер ол еркін әйел болса, оның да өз құқығы бар». Жеңілтек арудың авторы былай дейді: «Міне, дәл осы тұста шайтан бұл хикаяның, яғни Жеңілтек ару хикаясының 3-ші бөлімінің шымылдығын түре жаздады. Ал біз өз тарапымыздан былай дейміз: бұл жерде хикаяның тең жартысы ғана аяқталды, ал оның екінші жартысын Жеңілтек жігіт пен Жеңілтек ару деп аталатын мүлдем басқа хикая деуге болады».